Ерлігі үшін бүгін Қостанай облысында болған өртті сөндіруге атсалысқандар мемлекеттік наградалармен марапатталды. Кейбіріне президент Қасым-Жомарт Тоқаев алғыс жариялаған. Еңбегі еленген күні салтанатты шараға офицерлердің ата-анасы да ере келіпті. Менің балам Сұлтан Ахметкалиев осы Астана қаласының номер 2-ші өрт сөндіру бөлімінің командирі. Ой, өте қатты уайымдадық. Ұйқымыз да болмады. Қатты уайымдадық. Бірақ енді олардың жұмысы ғой енді. Елге көмектесу керек, енді оны да түсінеміз. Кезекшілікте болған кей өрт сөндіруші түн ортасындағы дабылдан кейін бірден жолға шыққан. Олардың отбасын ойлайтындай уақыты болмады. Ал сол алапат өртте 43 мың гектар орман күлге айналды. 91 үй жанып кеткен, 12 адам жараланып, бір адам өмірімен қоштасты. Мемлекет басшысының жеке бақылауында болған төтенше жағдайдан кейін тұрғындарға бірден үй салына бастады. Министр Ильиннің айтуынша, қостанайлықтар қараша айында жаңа қонысқа кіреді. Арық бермеген алапат өртті өшіру үшін өзге өңірлердің өрт сөндірушілерде жұмылдырылған болатын. 2000-нан астам темір жолшы, 225 техника барды. Ұшақ, тікұшақтар мен әуеден 327 рет су шашқан. Техника мен адамның есепсіз күшінің арқасында 8 күнде жалын басылды. Өрттің неден басталғаны әзірге белгісіз, ал қысыл таяң шақта жанын шүберекке түйіп, оттың арасында жүрген өрт сөндірушілердің жағдайын жасауға министрлік уәде берді. Қамтамасыз ету батальонының тұратушы лауазымында қызметкер боламын. Командирлер бұйрық берген кезде, сағат түнгі 12-де табы бойынша көтеріп, тұрақты сорқасымен дайында деген бұйрық келген болатын. Ол қатты болды. Әсіресе орман жақты, ауыл жақты қатты жанды.